атыраудағы қамыс өрті бүгін ертең толық сөндіріледі бұл туралы еліміздің төтенше жағдайлар министрі юрий Илин мәлімдеді сөзінше тілсіз жаумен күресу үшін өзге облыстардан тікұшақ пен төтеншеліктер жұмылдырылған Алапа төрт аймақтағы ауа райы қолайлы болса өден су шашып өшіру жоспарланып отыр үш күн ішінде 80 гектардан астам аумақта өрт сөндірілген жалпы жалын шарпыған да аумақ 89,5 гектарды құрайды на данное время в атырауской области обстановка под контролем атырау облысында болған жағдай ерекше бақылауда біздің қызметкерлер үш күннен бері жалын шарпыған аумақты сөндіруге күш салып жатыр қамыс өртін өшіруге барлығы жетпістен астам адам және ға жуық әртүрлі техника жұмылдырылды өрттің неден шыққаны әлі белгісіз бұл ақпаратты кейін ресми хабарлаймыз